Армысыздар, қадырлы көрермендер, тікелей эфирде тұжырым хабары. Бүгін сот жүйесіндегі өзгерістер турасында сөз қозғаймыз. Студия қонағы Алматы облысының мамандандырылған экономикалық аудан аралық сотының судьясы Гаухар Сейітқамзақызы. Қош келдіңіз, Гаухар ханым. Сәлеметсіздер. Соңғы жылдары елімізде сот жүйесі реформаға түсіп жатқанын хабардармыз. Жаңғыртулар жүріп жатыр, иә. Былтыр мына судьяларды тағайындауға қатысты, іріктеуге қатысты өзгерістер болған болатын. Ал биыл мына 21 қаңтарда қабылданған заңға сәйкес судьялардың жұмыстары едәуір жеңілдеді деп жатыр. Солай ма? Сіз өте дұрыс айтасыз. Осы мен экономикалық сотына келгелі 5 жылдай судья болып тағайындалып, қызмет атқарып жатырмын. Сол 5 жылдан бері салыстыратын болсақ, қазір судьялардың қызметі, сот саласының жүйесі, сот жүйесінің жұмысы едәуір оңтайландырды және жақсарды деп айтуға болады. Осы 21 қаңтар 2019 жылы Қазақстан Республикасының заңы мен бас аяғы 46 заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Ол дегеніміз сот саласының жаңғыруына, сот жүйесінің жақсы жұмыс істеуіне өте үлкен әсер тегізеді деп ойлаймын. Жақсы екен, сонда қай жағынан жеңілдеді сіздердің жұмыстарыңыз? Сот жүктемесі азайды деп айтсам болады. Қоғамда және барлықтарыңыз білесіздер, сот жүйесінің қызметі едәуір қиын, жаңағы судьялардың жүктемесі көп. Ал енді қазіргі заңдарға енгізілген өзгерістерге байланысты азаматтық істердің көбі жаңағы нотариустың қарауына берілді. Бұл да сот саласындағы жұмысты ең бастысы құқығы бұзылған азаматтар мен заңды тұлғалардың олардың бұзылған құқығын қалпына келтіру үшін өте маңызды жұмыс деп санаймын. Соттардағы істердің 85% азаматтық дауларға қатысты деп айтқан болатын жоғарғы соттың төрағасы. Осыған сәйкес мына татуластыру орталықтары ашылып жатыр, иә. Енді жаңа айтып жатырсыз, нотариустерге де беріліп жатыр деп. Нақты қандай санаттағы істер нотариустердің қарауына берілді? Нотариустардың қарауына жаңағы даулы құқықты дәлелдеуді талап етпейтін істер беріледі. Мысалы, ондай істердің қатарына алимент өндіруден бастап, және ақылы оқу оқығанда, және ломбард бұйымдарын алу, және сонымен қатар банк өзінің борышкерінен қарыз соманы өндіру туралы, және факторинг, лизинг келісім шарты болған жағдайларда осы санаттағы істердің барлығы сотта дәлелдеуді талап етпейді, сондықтан олардың бәрі нотариустың қарамағына өтті. Халықтың сотқа деген сенімін күшейту керек деген талапты президент осыдан 4 жыл бұрын қойған болатын, иә. Былтырда Ақордада дәл осы сот жүйесіндегі олқылықтарға қатысты жиын өтіп, онда да нақты талаптар қойған. Ал мынау жаңағы сіздердің жұмыстарыңызды жеңілдету арқылы сонда не талап етіліп отыр сіздерден? Енді еліміздің елбасымыздың бастамасымен және жоғарғы сот төрағасының ұсыныстарымен, соғысының бастамашылығымен едәуір өзгерістер. Мысалы, ең басты талап сотқа деген, ол халықтың сотқа деген сенімін арттыру. Яғни, туындаған дауды тез және оларға тиімді жолмен қарастырып шешіп беру. Осындай мақсатта біздерде соттарда медиациялық орталықтар ашылған, дауды жаңа қарап, аз уақыттың ішінде тиімді жолмен шешу, екі жақты өзара бітімгершілікке келтіру бізде нақты жолға қойылған деп айтсам болады. Сотқа жеткізбей, сотты нотариустер арқылы шешіп жіберу, иә, сонда. Иә, нотариус мысалы нотариусқа баратын болсақ, және нотариус өзі жазбаша атқарушылық құжатын түзеді. Ол құжат жаңағы атқарушылық
кейнен атқарушылық құқы болады. Яғни, белгілі бір азамат борышкер ақша қарыз болатын болса, сол құжаттың түпнұсқасын апаратын болса, оны нотариус қарап, атқарушылық, нотариустық атқарушылық құжатын береді. Ол құжатпен жаңағы өндіріп алушы, сот орындаушыларына жүгініп, сол соманы өндіріп алуға құқы бар. Бұл жаңағы құқы бұзылған азаматтың немесе заңды тұлғаның уақытын тиімді пайдалануды көздейді және дауды тез шешуді көздейді деп айтсақ болады. Рахмет, Гауһар. Енді сот жүйесіне реформа жүріп жатыр деп бағанадан бері айтып жатырмыз ғой, бірақ жасыратыны жоқ, қоғамда сот жүйесіне деген арыз шағым аз емес. Мысалы, былтырдың өзінде ғана жоғарғы сот 450 үкімнің күшін жойыпты. Бұл не сонда? Елдің бәрі неге жоғарғы сотқа жүгіреді? Маман ретіндегі пікіріңізді білсек. Енді судья ретінде өз пікірімді білдіретін болсақ, қылмыстық жазалауда әрине бұл жерде орын алып отырған бірнеше мәселені алға қоюға болады. Ол судья біліктілігінің аз болуы деп айтсақ көрсетіледі, бірақ қылмыстық істің нақты қандай қылмыстық іс қаралғаны және олының бұзылған жаңағы түйткіл оған не болды, соны қарастыру керек. Және азамат қылмыстық процестік кодексіне де көптеген өзгерістер енгізілді. Ол да мүмкін соны сот үкімін өзгертуіне бір себеп болған шығар деп өзім ойлайым, солай жорамалдайым. Енді оны нақты бір қылмыстық іске ғана нақты қарап айтуға болады. Ал енді судьялардың жаңағы біліктілігін арттыру қазір нақты жолға қойылған және судьяларды тағайындау кезінде қатаң талаптардан өту ол да нақты жолға қойылған. Енді демек, үкімнің күші жойылса, үкім әділ шықпаған деп айтуға бола ма? Егер жоғары сотпен үкім бұзылған болса, ол әділ шықпады деп, әрине, ең жоғары соттың шешімі ол нақты және ең соңғы болып табылады. Гауһар, әңгімемізді осы жерден үзе тұрайық, бұл тақырыпқа әлі де оралатын боламыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен тікелей эфирге. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Менің сұрағым мынандай. Елбасының үкімімен легализацияға берілген жекеменшік мүлік дүниені легализацияға оформлены. Үкіметтің құқығына қайтадан қайтарып алынады ма? Осы актісі бар, мысалға үй оформлены полностью. Гауһар, сізге сауал түсінікті ме? Қайта бір қайталасың ба? Қайталап жүрсің. Мүмкіндік болса. Есімім Эльмира Мабаяқызы. Достық бекетінде жеке меншікке Абылайхан 24 көшесіндегі үйді легализацияға тоқтатқан болатын. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың үкімімен 2007 жылы. Ол кезде достықтың бекеті Айшық Тезбек, ол кісіге жаңағы бұл үй ешқандай темір жолдың балансында жоқ деп берілген болған. Қағаз берілген бухгалтериядан және профсоюздан темір жолдан участок болып берген. Одан кейін ол жердің бәрі болса тұналдып, үйдің документін полностью алып жасатып, үйдің төрт керегі ғана болған. Біз барған кезде тұрған кезде ол төрт керегін тұрғызып үй болып жасап, бәрін отырып алған кезде заңдысыде нөмірі екі жолы біз болып отырып, осыдан үш жыл бұрын соттасып менің үйді қайтадан өзіне тартып алды. Жақсы, сауалыңызға рахмет. Гауһар ханым үйін жекешелендірген екен. Сұрағыңыз өте орынды. Енді бұл сұрақ бойынша жауап беретін болсам, сіздің бұл нақты өзіңіздің жеке меншігіңізге қатысты құжаттарды қарау арқылы бұл сұраққа жауап беруге болады. Яғни, егер сіздің айтып тұрғаныңыз солай құжаттарыңызға сәйкес болатын болса, оны жаңағы Қазақстан Республикасының заңдарына сәйкес қайтарып алуға болады. Егер сіздің уақытыңыз болса, ашық есік күні ұйымдастырылған күндері нақты осы құжаттарыңызды әкеп бізге көрсететін болсаңыздар, ашық есік күндері, біз сіздерге бір болжам айтуға болады деп ойлаймын. Ал енді қазір нақты құжаттарын көріп тұрмағаннан кейін
менің айтатын деген жауабым осы. Демек, Алматы облысының мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотына жүгіну керек бұл кісіге, е? Егер өзі жаңағы жеке кәсіпкершілікпен айналысатын болса, келесі жақта заңды тұлға болатын болса, яғни бізге осы сот жүйесін жақсарту мақсатында кез келген ауданда, яғни ол жеке тұлға болатын болса да, сол өзіне қарасты ауданда заң кеңесшілері кезекшілік атқарады. Сол заң кеңесшіліктерінің көмегіне жүгінсе де болады. Ал енді маған нақты осы құжаттарды көрсетсе, мен оған айталар едім. Ал қазір нақты құжаттарды көрмей, қандай да бір жауап беру, мен жалпылама жауап бердім. Сол үшін. Иә, құжаттарды көрмей жатып, бір нәрсе айту қиындау дейсіз ғой. Сондықтан соттың өзіне барып көрсету керек. Нақты құжаттарын көрсетсін, сол кезде жауап алады. Гауһар ханым бізге хабарласқан тағы да көрермен бар екен, ендеше байланысқа қосайық. Алло. Сәлеметсіз. Мен сұрақ бар еді бір. Есімім Жансерік болып. Қойыңыз. Алло. Тыңдап тұрмыз. Мен осы Алматы облысының Талғар ауданының тұрғынымын. Осы мына жер телімдерін мәжбүрлеп алу кезінде мына жер иесінің мына қандай құқығы бар? Және соны нені білу керек? Осы мақсатта соттар қандай жұмыстар атқарады екен? Соны білейін деп едім ғой. Рахмет. Жақсы, рахмет сауалыңызға. Жер телімдеріне қатысты сұрақ түсінікті. Қазір жерді мемлекеттің меншігіне қайтару деген сияқты жұмыстар жүргізіліп жатыр ғой. Жерді мемлекеттік меншігіне мұқтажы бойынша алу кезінде ең басты мәселе ол жер иесіне хабарлама беру. Сол хабарламаны, ең бірінші хабарламаны аласыз, содан кейін сол хабарламаға сәйкес өз құқықтарыңыз бен міндеттеріңізді, яғни сіздің жер теліміңіз қандай құжатқа сәйкес алынуға жатады. Яғни мемлекет тарапынан, жергілікті атқарушы орган тарапынан шығарылған қаулыны сіз қаулымен танысуыңыз керек. Енді осы қабылданған заң қаңтар айында жер кодексіне өзгерістер енгізілді. Осы заң бойынша жаңағы меншік иелеріне сол жердің нарықтық құны өндірілетін болды. Егер осыға дейінгі заң бойынша жаңағы құқықтық мәмілеге байланысты болатын болса, және ол мысалы 2-3 жыл бұрын ол жер учаскесін басқа азаматтан сатып алды делік. Сол сатып алған сомасы өндірілетін болса, ал енді жаңа заңға сәйкес жаңағы жеке меншік иесінің құқы қорғалып тұр. Яғни қазіргі нарықтық экономикаға байланысты жер телімінің нарықтық құны өндірілетін болады. Жер кодексіндегі өзгерістер туралы қазір уақыт болып жатса тағы да тоқталатын боламыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлеметсіз бе? Өзіңізді таныстырып, сауалыңызды қоя беріңіз. Бақытжан Бекжанұлы болады. Мен сұрағым мынандай сіздерге. Бүгінде елбасымыз жарлығы бойынша информационный база деген сіздерге жұмыс атқарылды. Бүгінде мен өзім осы жер тілім бойынша, жұмыс бойынша өзім профессионалдық ретінде білем бұл жұмысқандай екен. Бүгінде қазақтың өзіне ұнамайтын сөзі бар, жер дауы бітпейді, жесір дауы бітпейді. Сондықтан бүгінде мен точно білем, судебный исполнительный системада информацияны архитектурадан, земельный комитеттен искаженный алып білем. Бүгінде сіздерде единый информационный базаға соған параллельно система болды, которую сіздер можете просматривать. Он просматривает канал, бүгінде GPS-тен земельный кадастр келеді, төрт точкасын атаса сізге информация береді. А хотя бүгінде ол должен негізінде профессиональный подход болғанда, ол жерде полный информация болу керек сотқа, чтобы сот нақты шешім шығару үшін. Ондай шешім шығарған кезде, сонда, допустим, пример айтайын, бұрында бір адамда 8 сотық жер болды. Бұрынғы есті қосат бойынша ол кезде жаңа линейный методпен өлшенген, а по факту ол 5 сотық емес деді. Егер сонда сатып деген кезде 4-4 сотықты бөлінді қосат соответственно, бірақ та по факту выясняется 7 сотық. Содан кейін жаңағы жарты квадратный метр жетпегеннен кейін біреудің банясын бұзып жатады, тағы да болмаса архитектура акиматта барса олар деген жаңағы расширение жасайды да, арыничный системаны бұзады.
сол бойынша, содан кейін бізде өзіміз сол профессионал ретінде болғаннан кейін бізде бүгінде өзіміз сондай система жасалатын, халыққа көмек болсын деп. Бүгінде сол бизнеске не болды? Жақсы, рахмет сауалыңызға. Түсінікті. Жақсы, рахмет. Аха. Жер телімінен бастап, жеке меншік мына құрылыс нысандарына қатысты болды сұрақ. Бұл тұрғыда не айта аласыз? Енді айтайын деген ойын түсіндім. Жаңағы яғни әділет басқармасында жер кадастрына сәйкес толық хабарлама, толық мәлімет электронды түрде тіркелу керек. Бұл да қазіргі енгізілген заңдарға сәйкес ол да қолға алынды. Қазір егер жаңағы мән-жайға сәйкес келмейтін мәлімет беретін болса, онда жаңағы жер кадастр бөлімінің кім сондай нақты мәлімет бермеді, сол органның тұлғасы жаңағы әкімшілік жауапкершілікке тарту құқы көзделген. Сот саласында да, сот жүйесінде жаңағы электронды түрде жаңа сот ісін реттейтін регламент реттеліп жатыр. Сол сияқты әділет басқармасында да барлығы электронды түрде салыну көзделген қазір. Бұл мәселеде көбіне әділет басқармасы жауапты. Әділет басқармасына жаңағы берет мәліметтерін бәрі сол әділет басқармасында тіркеледі. Сәйкес қай район, қай аудан, сол сәйкесінше сол бөлімде тіркеледі. Оған енді жаңағыдай хабарламаны нақты бермеген орган жауапкершілікте болады. Жақсы, түсінікті, рахмет. Мемлекеттік сатып алу заңына сәйкес шағын және орта бизнес өкілдері осы мемлекеттік сатып алуға қатысады және өзара бәсекелеске түседі. Ал қазір заңмен реттелген осы өзгеріске сәйкес мемлекеттік мекеме жаңағы өнім берушіні сотқа беру міндетті емес, оның құқы болып табылады. Яғни ол өзіне алынған міндеттемесін уақытында орындай алмай қалған кезде ол соған сәйкес айыппұл өндіріп беретін болса, мемлекеттік мекеме оны жаңағы сотқа мемлекеттік сатып алуға жосықсыз қатысушы деп бермеуге де құқылы. Ал егер айтып отырған жаңа сауалға келетін болсақ, шағын және орта бизнеске өте жақсы әсер етеді. Неге десеңіздер, олар өзара бәсекелестік қабілеттері артады және менің ойымша, олар сол мемлекеттік сатып алуды дер кезінде және сапалы орындауға, ұмтылуға көмектеседі деп ойлаймын. Осы мемлекеттік сатып алуға қатысты істер сіздерде қаралып беді? Жалпы бұл сіздердің жұмыстарыңыздан алынып тасталған жоқ, бұл жаңа өзгертулерге қатысты? Осы экономикалық сотының тікелей қатысты, осы мемлекеттік сатып алу туралы туындайтын барлық қарым-қатынастарды экономикалық сот қарайды. Сондықтан тағы да бір енгізілген жаңалықты айта кететін болса, осы сатып алу туралы заңына ол мемлекеттік органдар және коммуналдық шаруашылық талап қоюшылар мемлекеттік баж салығын төлеуден босатылды. Мемлекеттік баж салығы азаматтық іс қаралып болған соң жауапкерден өндіріледі. Бұл да өте тиімді деп, мемлекеттік органдарға өте тиімді деп ойлаймын. Бұл да жеңілдік дейсіз ғой? Жеңілдік, әрине, өте жақсы жасалған жеңілдік. Жақсы, Гауһар ханым, бүгін көрермендеріміз белсенді. Тағы бір хабарласқан көрермен бар екен. Алло. Сәлеметсіз бе? Алло, саламатсыз ба? Кеш жарық. Кербұлақ ауданынан хабарласып тұр едім, есім Абзал болады. Қазір мына сот жүйесінде жалпы шешім шығарылғаннан кейін апелляцияға беру көбейіп кетті ғой. Соған байланысты мен қояйын деген сұрағым, қазір соттың шешімінен қадір кетті ма, жоқ әлде жаңағы шешімдер дұрыс болмайды ма, әйтеуір апелляция көп болады, неліктен? Жақсы, рахмет сауалыңызға. Гауһар жаңа бұл туралы айтқан болатынбыз, жоғарғы сот 450 үкімнің күшін жойды деп, иә? Осыған қатысты сауал, көрерменіміздің сауалы. Өте дұрыс қойылған сауал. Енді осы шағымдарды, апелляциялық шағымдарды болдыру мақсатында қазір қолға алынған ол сот үкімдерін, сот шешімдерін және сот актілерін жақтарға
сот актісі жарияланып болғаннан кейін түсіндіру. Жаңағы сот актісін жарияланғаннан кейін көп себеп, көп кезде жақтарға ол түсініксіз болады. Ал қазір сот неліктен осындай тұжырымға келді, неліктен сот осындай шешім қабылдады, немесе қылмыстық істер бойынша неліктен осындай үкім жарияланды, осыны жақтарға, сотқа қатысушыларға түсіндіріп беретін болса, апелляциялық шағымның және басқа да шағымдар азаяды деген біз сенімдейміз. Сондай жұмыстар жасалады. Судьялардың негізгі міндеті халықтың сенімінен шығып, әділ шешім шығару ғой. Жаңа көрерменіміздің де айтып жатқаны сол. Осы қолданысқа енген мына соңғы жылдары биыл енген заңдар осыған қандай да бір ықпал ете ала ма? Әрине, қабылданып жатқан заңдардың бәрі конституцияға сәйкес біздің ең бағалы осы Қазақстанда ең бағалы адамның өмірі мен оның құқықтары мен бостандықтары болып табылатын болса, осы заңның бәрі адамға қызмет ету, оның өмірін жақсарту осы салада болмақ. Осы заңның бәрі өте маңызды деп ойлаймын. Және әрбір азамат, әрбір заңды тұлға осы заңға сәйкес заңды құрметтейтін азамат болу үшін осы сот жүйесін жасап жатқан жұмыстары өте маңызды. Халықтың сотқа деген сенімін арттыруға жұмыс жүргізіліп жатыр дейсіз ғой. Жақсы, түсінікті, рахмет. Гауһар ханым, бізге берілген уақытта аяқталып қалыпты. Бүгін бізге студиямызға арнайы келіп, сот жүйесіндегі өзгерістерді, жаңалықтарды халыққа түсіндіргеніңізге көп рахмет. Жұмыстарыңызға, істеріңізге табыс тілеймін. Сіздерге сәттілік. Қадірлі көрермен, осымен біздің хабарымыз тәмам. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.